ортасында тоқтатуға оның шамасы бар. Сандуғаш па? Иә. Оны мен жаздым, оны магманы қозғалтуға оның күші бар. Қозғалтуға, анау келген келімсектердің несін жандыруға. Сол себептен сол сандуғаштың енді соған сүйену керек, енді соған көмек сұрау керек. Жерді тазалау керек. Адамдар бәрі жердің қоқысын тоқтатып, неге мұхитқа шығаратын нелердің бәрі пластиктарды қазір тоқтатып, қазір біздің бала шығарды аппарат. Судан пластикті шығарып, пакетте жататын бір аппарат. Соған үлкен сыйлық берді соған оның тапқанына. Сөйтіп, енді өз үйімізді жинамасақ, онда оны табиғат жинайды. Бірақ табиғат онда қаһары қиын болады, сұмдық. Осы күннен бәрімізді шырылдап жатырмыз ғой. Жерге қоқыс тастамаңдар, түкірмеңдер. Далада таза болып жүріңдер, табиғатқа барсаңдар. Бәрі қоқысты жинап, қалаға апарып, бешіктерге тастаңдарды сөйтіп. Ол қазір енді жернеде, қазір енді нағыз қиын мәселе, ол енді жерді ластау. Оның шыдамы бітемі жоқ па мен білмеймін. Бірақ сандуғаштың мақсаты бірінші мақсат. Қазір алтыншы сатының адамдардың балаларын сақтау. Кеме келмегенше. Кеме келеді, кеме балаларды ішіп кетеді. Онда өзінің планы бар. Онда алтыншы сатының дамуы үшін өзінің жері болу керек. Қазіргі тұрған жерлерге біз біреуді көшіріп, біреуді заводтарын шырып тастаған мүмкіншілік жоқ ешқандай. Оның мақсаты мен білем, тынық мұхитының ішінен астынан бір континент көтеру. Мен өзім көрдім ол континентті. Континент, Австралиядан бір континент көтеріледі. Сол континент жерұйықтың несі болады, қонысы болады. Континент енді көрген кейін несі жылтыр болады беті. Сонда ол жаққа құстар келеді үшіп. Құстар келгенде ұрып таралып келеді ішінде нелерінде. Пальмалардан, басқа өсімдіктердің. Содан сол жер көгере бастайын, жерұйықтың, алтыншы саттың балалары, адамдары. Соған көше бастайды. Әйтпесе оларға қонатын жер жоқ. Оларға басқа адамдардың үйлері бар, заводтары бар, бизнестері бар. Алтыншы саттың адамдары ешқандай оған несі жоқ, байланыс жоқ. Сөйтіп, сол жаққа көшіп, сол жерде жаңа цивилизация басталды, оның картасы менің арқамда бар, оның картасы. Ол жаңа планета несің, материктің. Сондай план бар. Түсінікті, континент көтерілсе, басқа континенттердің бәрін су шайып кетеді, цунами болады, үлкен цунами болғанда сұмдық, бірнеше шақырым биіктігі. Бәрі Америкадан да, Азиядан да бәрін шайып тастайды су. Қалғандары, таулардың етенерінде қалғандары адамзат, жаңа цивилизация, жаңа адамзат болады. Ал ол үшін енді болмау. Мен шырылдаймын, алтыншы саттың өзінің тұратын қонысы болу керек. Қонысы болмаса, ол заңмен әр жаңа цивилизация, жаңа сат келгенде, ескі континенттер судың астына келеді, Атлантида сияқты. Біздің континенттерімізді енді тозды, жарамсыз жеп болып жатыр. Жаңа континент пайда болса, оның түсінікті. Өсімдік туылса, оған өлім берген дән өледі. Бітті. Біреу өледі, біреу тіріледі. Оның арқасында. Сөйтіп, адамзатқа бәрі де ақылды. Жаңалық ешқандай айтатын түктер жоқ жаңалық.
жерді сақтаңдар, сақтамасаңдар, жер сенен құтылады деген сондай. Иә.